Шыңғырлау ауданының жаңа көш ауылына ауыз су жетті. Өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында Ашықтоғай ұңғымасынан су құбыры тартылып, тұрғындарды қуанышқа бөледі. Аудан орталығының іргесінде орналасса да, ондаған жыл ауыл тұрғындары таза судан таршылық көріп келді. Өзекті мәселені шешу өткен жылы қолға алынды. Елді мекеннен 13 шақырым жердегі Ашықтоғай ұңғымасынан су құбыры тартылды. Сметная стоимость объекта. Жобаның жалпы құны 325 миллион теңге. Аталған сома толық игеріліп, нысан уақытында пайдалануға беріліп отыр. Үш ұңғыма қазылды. Сондай-ақ әрбіреуі 500 текше метр болатын екі құты қойылды. Жалпы құрылыс барысында сапаға ерекше мән бердік. Ал ауылшылық құбырлардың ұзындығы 5 километрді құрады. Қазір әр шаңырақ тіршілік нәрін тұтынып отыр. Тұрғындардың алғыстары шексіз. Осы суымызды өткізіп, үйдің бәріне кіргізіп беріп отыр. Рахмет айтамыз енді. Бәрінге де ауылымызда газ бар, су бар, қуанып отырмыз енді. Енді кішкене мына мектебіміз болып, сосын мына жолымызды кішкене дұрыстап берсе деген грейдеріміздің бері қарай. Желіні іске қосудың нәтижесінде бүгінде ауданды сумен қамту 89%-ға жетті. Бұл бағыттағы жұмыс жалғасады. Бүгінгі күні жобалар бізде тағы жасалып отыр. Тағы 8 жоба жасалып отыр. Су құбыры өткізу бойынша және Алмаз ауылында су құбыры құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ашықтоғай ұңғымасы тәулігіне 400 текше метр су береді. Бұл жаңа күшпен қатар аудан орталығында ішінара сумен қамтиды.